Теннистен Казахстан әйелдер құрамасы Токиода өтіп жатқан Билли Джин Кинг кубогында Жапония командасын тек жұптық кездесуде жеңді. Ал Жібек Құланбаева мен Дана Анна Данилина жұбы жергілікті спортшылардан басым түсті. Жас теннисшіміз Жібек Құланбаева мен Анна Данилина жұптық сайыста осымен екінші рет жеңіске жетіп отыр. Оларға бұл жолы қарсылас болған жапониялық теннисшілер әлемдік рейтингте 20-шы орында тұр. Соған қарамастан спортшыларымыз барын салып намысты қолдан бермеді. Ал жекелей сынды үш теннисшіміз өкінішке қарай қарсыластарына жол берді. Осылайша қос команда арасындағы сайыстың жалпы есебі 3-1 болып, жеңіс жапониялықтардың еншісінде қалды. Енді қазақстандық теннисшілер қараша айында өтетін Билли Джин Кинг кубогының келесі кезеңінде бақ сынайды. Жапонияға келіп, бұл жерде ойнауға да қиын болды. Болашақты енді жақсылап тырысып, жақсылап дайындалып, енді зерттеп барлығын, енді аптада жеребе мәселесін енді күтеміз, қалай болатын. Бірақтан бізде әрине қазақстандықтардан енді не кешірім сұраймыз, сенім болды, қалай болатын. Енді болашақтан енді жеңіске жетеді деп ойламыз.